Бұқаралық спорт баршаға. Қостанай облысында биыл 14 спорт нысаны жаңа кейіпке енеді. Сонымен қатар екі ауданда дене шынықтыру сауықтыру орталығы бой көтереді. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталады. Өңірде халқа спорт түрлерінің қолжетімділігін нығайту мақсаты тұр. Араға тұр 35 жыл салып Қамыстауданы облыстық спартакиада ойындарымен қайта қауышудың алдында тұр. 1996 жылы дәл осы жерде тұңғыш аймақтық кіші олимпиада ойындарының алау тұтанған. Қазір мұнда құрылыс жұмыстары қызып тұр. Нысанда спорттың 10-нан аса түрінен бәсеке көрігі қызады. Юнус стадионын қалпына келтіру жұмыстары сәуір айында басталған. Қазір ескі футбол алаңы атымен жоқ. Орнына қиыршықтас құйылып, ұзаққа шыдайтын заманауи жасанды шөп төселеді. Жаңа трибунаның да қаңқасы қаланған. Орындықтар санын 2,5 мыңға ұлғайту көзделген. 1985 жылдан бері стадион бір рет жөндеу көрді. Оның өзінде ағымдағы жұмыстар болатын. Енді биыл 540 миллион теңге бөлінді. Қаражат нысанды толығымен жаңартуға жетеді. Стадионның жүгіру жолағында бірнеше ойын алаңында тартан жабындысы пайда болады. Тұрғындарға жазда баскетбол, волейбол сияқты басқа спорт түрлері қолжетімді болса, қыста хоккей ойнауға мүмкіндік бар. Нысан тамыз айының ортасында пайдалануға беріледі. Сол кезден бастап аудан тұрғындары қалаған уақытында осында келе алады. Барлық отбасы мүшелеріне спортпен шұғылдануға жағдай жасалады. Облыс бойынша қазір 35 стадион және 44 спорт кешені бар. Нысандардың 35% жөндеуді талап етеді. Жаңадан тағы 3 кешен бой көтермек. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен 12 спорт нысаны жөнделеді. Оның екеуіне күрделі жаңартудан өтеді. Ал ауыл ел бесігі бойынша Қамысты және Алтынсарин ауданының орталық стадиондары қалпына келтіріледі. Бөлінген қаржы көлемі 1 миллиард теңгеге жуықтайды. Облыс бұқаралық спортты мықтап дамытуды мақсат етпек. Қазір 282 мың тұрғын салауат өмір салтын ұстанады. Бұл облыс халқының 32%-не тең. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.